Ұлылардың жұмбақ сыры. Шоқан Уәлиханов, 3-ші бөлім. XIX ғасырдың орта тұсында Қоқан хандығы мен Ресей империясы өзара дипломатиялық тайталас пен бір-біріне астыртын соққы беруді қойып, тікелей әскери қарсы тұруға көшті. 1864 жылы 5 маусымда орыс әскері Әулиеата қамалына шабуыл жасады. Қазір ол Қазақстандағы Тараз қаласы. Ол кезде Қоқан хандығының бекінісі болған. Қамал гарнизоны сол күні-ақ берілуге мәжбүр болды. Отряд командирі полковник Черняев операция өте жақсы өткізілді деп бағалады. Бірақ қасындағы офицерлердің бәрі бірдей бұл пікірді қостаған жоқ. Артиллерия, атыңдар! Қателеспесем, Әулиеата түбінде Қоқан әскерлерінің атқан оғынан небары 3 адам жараланған. Соның өзі бірнеше жүз адамды қырып салуға сылтау болыпты. Әрине, Черняевтің айтуынша, бекіністі қорғаушылардың арасынан жауынгерлер ғана қаза тапқан. Бірақ зеңбіректің оғы тек соларға ғана таңдап тиді дегенге сену қиын. Орыс әскерінің штабындағылар бұл табысты әр түрлі бағалады. Бір топ жас офицер жеңіске қан төгіссіз-ақ жетуге болар еді деген пікір білдірді. Солардың ішінде жас офицер Шоқан Уәлиханов та болатын. Мен мұнда қоқандықтармен соғысуға келдім. Сәдуге еремін деп адасқан бейбақтармен де шайқасуға тура келетінін білгенмін. Оларға қарсы соғысудан тайсалмас едім, бірақ өз туыстарыма қол көтеруге дәтім бармайды. Сіз не, сырқат па едіңіз? Неге айтпадыңыз? Мәселе онда емес. Мен қаннан қорықпайтын адаммын. Бірақ өз туыстарының қанын төгуден шімірікпейтін адамдардан сескенемін. Ондайларға бағына алмаймыз. Сонда кімді айтып тұрсыз? Сізді. Достарына жазған хатында ол кезекті әскери шен алуға бара жатқанын айтыпты. Байқауымша, Черняев сараң адамға ұқсамайды. Мүмкін шенімді жоғарылатып қалар депті. Менің ойымша ол қалай десем екен. Өзін дұрыстап пайдаланғанын қалаған болса керек. Өзінің талантын, білімін орнымен пайдаланса деп ойлаған сияқты. Бейбіт жолмен келісімге келу үшін келіссөз жүргіземіз деп күткен. Өзінің мақалаларында, артында қалған еңбектерінде ол Қазақстан мен Орта Азияның Ресейге қосылуының сындарлы сипатын атап көрсетеді. Осы бірігуді тезірек жүзеге асыруға ұмтылып, сол үшін бар күшін салған. Ресейдің патриоты болған. Алайда осындай ізгі мақсатты жүзеге асыру үшін әскери адамдардың қолданған тәсілін көргенде жүрегі шайыққан. Черняев өзін сол заманның Бонапартымын деп сезінгенге ұқсайды. Осының бәрі оған мүлдем ұнамаған. Шоқан Уәлихановтың өмір баянын зерттеушілердің арасында одан әрі болған оқиғаларға қатысты өзара кереғар пікірлер бар. Біреулердің пайымдауынша Шоқан әскери ант берген офицерге жараспайтын қылық көрсеткен. Ал басқалардың айтуынша наразылық ретінде әскерді тастап кеткен. Ол жерде не болғаны онша айқын емес. Достарының айтуынша, олар сөзге келіп қалған. Шоқан өз пікірін айтқан, жергілікті тұрғындардың жазықсыз құрбан болғанына наразылық білдірген, бірнеше орыс офицері де оны қостаған. Бірақ Верныйға қайтқан соң, Колпаковский мен бұрынғыдай аралас-құралас болып жүре беріпті. Ештеңе өзгермеген. Шамасы оған тиіспеуге ұйғарса керек. Кейбір зерттеушілер, егер ол дүние салмағанда, әскери сотқа тартылар еді деген пікір айтады. Меніңше, олай болмаса керек. Не дегенмен оның сіңірген еңбегі бұл қылығын жуып шаюға жетіп артылады. Сондықтан осы кекілжіңді
жылы жауап қоя салған сияқты. Полковник Черняевпен ілінісіп қалуы Шоқан Уәлихановтың мінезінің маңызды қырын бейнелейді. Туған халқының тағдырына қатысты мәселеге келгенде, ол әрдайым дипломаттық танытып, табандылық көрсеткен болатын. Бірақ өзінің жеке басына қатысты істерге келгенде, ымыраға келуді білмейді екен. Соғыс қимылдарына одан әрі қатысуды жөн көрмеген Шоқан Уәлиханов енді Жетісуға барып, 10 айдан кейін 1865 жылы сәуір айында өмірден өтеді. Күш-қуаты бойында жап-жас жігіттің өкпе ауруына шалдығуы тегін емес. Кейбір адамдар өз үшін күресуді білмейді. Менің ойымша ол да сондай болған. Өкпе ренішін сыртқа шығармай ішінде сақтай береді. Өш алу, кек қайтару оған жат қылық. Ондайлар өзін өзі іштей мүжіп, соның салдарынан өкпе ауруы, туберкулез, онкологиялық аурулар сияқты кеселдерге ұшырап жатады. Шоқан Уәлиханов 1835 жылы қазіргі Қостанай облысының Әулиекөл ауданында туған. Ата тегі бойынша сұлтандар әулетіне шыққан хан Абылайдың немересі. Бірақ оның білікті зерттеуші, теңдесі жоқ жаңалық ашу құрметіне ие болған ғалым ретіндегі тағдыр оның шыққан тегіне байланысты емес. Осындай тамаша жетістікке жетуінің басты себебі табиғи таланты мен алдына үлкен мақсат қоюы. Ол басқалардың қолынан келмейтін көптеген жетістіктерге қол жеткізді. Жаңа өлкелерді ашып, сол кездегі адамдардың көпшілігі айналыса алмайтын істермен шұғылданды. Ондай адамдар өте сирек кездеседі. Халқымыздан шыққан нағыз тума талант, басқаша айту мүмкін емес. Бірақ ол бақытты болды ма екен? Бұл жағы жұмбақ күйінде қалып отыр. Он екі жасында Шоқанды туыстарынан айырып омбыдағы кадет корпусына оқуға береді. Оған дейін ол орыс тілін білмепті деп есептеліп келген, бірақ кейбір зерттеушілер бұл пікірді жоққа шығарады. Потаниннің айтуынша, ол орыс тілін білмегенге ұқсайды, бірақ ол шындыққа жанаспайтын тұжырым. Өйткені сыртқы барлау қызметкері Сотников Александр Алексеевич сонда құсмұрында тұрған. Султанның отбасына арнап үкімет салып берген қонақ үй тәрізді келушілер үйінде саяхатшылар мен жер аударылғандар, басқа да жолаушылардың бәрі түседі екен. Сотник фонда тұрған кезінде үнемі Шоқанмен бірге қыдырған, көп нәрсені содан сұрайтын болған. Шоқан 4 жасында оның кеңесшісі тәрізді болыпты. Сотников бір күні Шоқанның әкесіне: «Шыңғыс, балаңызға білім беру керек, оқуға жіберіңіз». Оның болашағы өте зор депті. Шынымды айтсам, бұл пікірге таң қалып тұрмын. Меніңше бұл жерде бәрі ап-анық. Шыңғыс Уәлиханов өз заманының сауатты әрі озық ойлы адамы. Бұған ешкім дау айта алмайды. Балаларға білім беру керек екенін өзі де білетін шығар. Баласының мансабы жоғары болу үшін оқытпаса болмайтынын жақсы түсінген. Өзі ақ сүйектер әулетіне шыққан, сондықтан балаларын ең үздік оқу орнына беруге шамасы молынан жетеді. Артық айтып тұрған жоқпын. Өйткені сол кезде омбыдағы кадет корпусы осы аймақтағы оқу орындарының арасындағы ең жақсысы болып саналатын. Жас Шоқанның таланты үздік оқығаннан ғана емес, басқа қырларынан да танылды. Кадет корпусында жүрген кезінде ол ең күрделі жағдайлардың өзінде адамдармен тіл табыса білуімен ерекшеленетін. Оның бұл қабілетіне бірден назар аударған. Ол математиканы түсінбеген және мүлдем жақтырмапты. Бірде математика пәнін оқытатын мұғалім сабақ үстінде оның басқа нәрсемен айналысып отырғанын байқап қалыпты. Сынақ па, емтихан ба, оқушылар үшін өте маңызды кез. Нақты не екені есімде жоқ. Мұғалім одан басқалар сияқты дайындалмай, оның орнына сабаққа қатысы жоқ, нәрсемен неге айналысып отырғанын сұрапты. Сонда ол: «Өтірік айтып қайтемін.
бір жыл бойы миыма кірмеген нәрсені бір сабақтың үстінде игеріп алу мүмкін емес қой, депті. Сөйтіп мұғалімге өрескел тіл қатқан, ол кезде соның өзі өрескелдік болып саналатын. Жолдастарының бәрі қазір оны шыбықпен шықпыртатын шығар деп ойлап қатты қорқытты. Бірақ мұғалім оны өз кабинетіне ертіп барып, қолына «Современник» журналын ұстатыпты да өзі шығып етіпті. Жалпы мұғалімдердің бәрінің оған деген көзқарасы жақсы болған. Ал ондағы кітапхананы оқушылардың пайдалануына тыйым салынған екен. Жекелеген оқулықтар болмаса, балалардың қолына кітап ұстатпайтын болған. Ал Шоқан Уәлихановқа рұқсат етіліпті. Мүмкін оны бала кезінен бастап барлаушы болуға дайындаған шығар. Менің ойымша, жас баланың табиғи талантын біліктілікпен дамытса, қабілеті жан-жақты жетіліп, тиісінше білім алып, қажетті дағдылары қалыптасары сөзсіз. Жағдайға бейімделу қасиеті де болған. Дегеніне жетпей қоймайтын табандылығы, мақсатына ұмтыла білуі, өз-өзіне сенімділігі, іс-әрекетінің дәйектілігі тәрізді қабілеттерінде жетілдіру керек. Әр түрлі адамдармен араласқан кезде мейлінше интроверт болғаны дұрыс. Яғни ішкі күшін тиісті бағытта жұмсауды меңгеріп, өзін-өзі бақылау мен өзін-өзі реттеп отыру деңгейін көтеруге ұмтылуы керек. Мұның бәрі барлаушыға тән қасиет. Соларды дамытуға тырысқан шығар. Бірге оқыған балалардың арасында дене күші мол, үнемі басқалардың алдына шығуға ұмтылатын, сол үшін өзгелерге тиісе беретін біреу болыпты. Патанинның естеліктерінде жазғандай, Шоқан Уәлиханов сол баланы сөзбен жасқап, әзілмен бетін қайтарып, моральдық тұрғыдан құлатып тынғанда, оның орнына өзі лидер болған. Тіл өткір болыпты, өте зәрлі дейді. Оның үстіне ешкім аямаған, достарында, дұшпандарында қатаң сын қалып, бет қаратпапты. Бірақ достарының еск алуы бойынша, егер солардың бірі ауыра қалса, Шоқан Уәлихановтан өткен қамқор, одан мейірбан адам табылмайды екен. Дереу өзгеріп сала берген. Кадет корпусынан кейін Шоқан Уәлиханов Батыс Сібір генерал-губернаторы Густав Гасфордтың адъютанты болып тағайындалады. Бірақ Шоқанның офицерлерден басқа да таныстары көп болған. Орыстың көрнекті жазушысы, еркін ойлылығы үшін Сібірге жер аударылған Федор Достоевскиймен сол кезде танысады. Сосын жер мен ерік деп аталатын радикалдық бағыттағы құпия қоғамның мүшелерімен танысады. Бір таңғаларлық жайт, жастығы мен ақсүйектер әулетінен шыққанына қарамастан, Шоқан Уәлиханов басқалардың да өз пікірін білдіруге хақы бар екенін ешқашан естен шығармаған. Бұл өте қызық тақырып. Менің кітабымның бір тарауы Шоқан Уәлихановтың демократиялық көзқарастары деп аталады. 60-шы жылдары бір авторлар ол туралы жазған болатын. Олар оны революционер депті. Бірақ Шоқан ешқашан революционер болған емес. Патшалық тәртіпті құлатуды да ойын алмаған. Қазақ хандығын құлатуды да мақсат етпепті. Ол тек орыстың озық мәдениетін енгізуді армандаған. Пушкин, Лермонтов тәрізді алып тұлғаларды қазақ даласына таныстырғысы келді. Сол үшін мектептер, ауруханалар салдырмақ болды, қайырымдылық шараларымен айналысты. Сіздер оның қандай да бір сұлтан туралы, би туралы жағымсыз пікір айтқан естідіңіздер ме? Естіген жоқсыздар. Ешқашан. Тіпті Кенесары туралы да теріс пікір білдірмепті. Жалпы ешкімді жамандап көрмеген. Ол әр түрлі жағдайда өмір сүрді. Қоғамның сан қилы топтарының өкілдерімен ортақ тіл табыса білген. Сөйтіп, алуан сипатты адамдармен байланыста болған. Бұл оның ішкі жан дүниесіндегі үрдістерді өз қалауымен реттеп отыра алатын, аштыққа да, шөлге де төзімді, сонымен қатар ешқашан еңбек қабілетін жоғалтпайтын жігерлі адам болғанын көрсетеді. Шаршадым деп жатып алмай, әрқашан еңбектене беретін болған. Ол тез арада халықтың жағдайын жақсарта қоямын деп ойламаған, тәжірибе жасауды мақсат еткен, шығармашылықпен айналысқан, ғылыми шығармашылықпен. Қараңыздар, орыс деген мәдениет деген сөз. Орыстарсыз біз қазақтар құрып кетеміз депті. Кейбір ғалымдар осы сөзге жабысып алып айрылғысы келмейді. Көрдіңдер ме, қазақтардың мүддесін сатып кеткен, Ресейге орыстарға сатылған,
Черняевпен бірге соғысқан, Ресейдің билігін орнатуға атсалысқан, жерімізді соларға алып берген демек болады. Әрине, олай емес. Ол бейбіт түрде, ағартушылық тұрғысынан, адамгершілік сипатта бірігуді қалады. Қазақ даласына өркениет әкелмек болды. Оның басты міндеті осы болатын. Саяси көзқарасы да осы. Ол революционер болған жоқ. Көзқарасы биік саналы демократ болды. Егер ондай идеялар болса да, соның бәрін бейбіт жолмен шешіп, жүзеге асыруды ойластырған. Мен оны білдіруші деп ойламаймын. Іш жүзінде ол жасампаз адам. Бәрін қиратып, жаңадан құруға емес, барды бағалап, сақтап қалуға ұмтылған. Ол шынымен де жасампаз адам болған. Әскер қатарында қызмет еткеніне қарамастан, Шоқан Уәлихановтың ең жарқын жетістіктері ғылымға байланысты. Оның шетелдіктер үшін жабық болған Қашқарияға сапары әлемдік жаңалыққа айналды. Уәлиханов өзінің алғашқы ғылыми қадамын бозбала кезінде жасаған. Ғалымдарға Тоқтамыс ханның жарлығын аударуға көмектескен кезде небәрі 16 жаста болатын. Кейіннен генерал-губернатордың қасында қызмет еткенде Уәлиханов көп уақытын мұражайда өткізіп тарихты зерттеген. Уәлиханов туған халқының өткеніне үңіліп, оның жүрген жолдарын білгісі келді. Халқының тарихын зерттеуге талпынды. Қазақ рулары қайдан шыққан, қайдан келген, ежелгі қоныстардың орнын, қирандысын, отырықшылықтың іздерін көре қалса, қойын дәптеріне түртіп қоятын. Сөйтіп ол ақиқатты ашуға ұмтылды. Мұражайларды ақтарып, тарихи әдебиеттерді оқыды. Ол тек көргенін ғана ой елегінен өткізіп қойған жоқ. Бәрін зерттеп, түп негізін білгісі келді. Шоқан Уәлихановтың тарихи еңбектерінің құндылығы өте жоғары. Ол тарих саласында көп еңбектеніп, бірқатар мақала жазған. Өйткені өзде сол ортадан, қазақтардың арасынан шықты ғой. Өзіне дейін жазылған жұмыстарды зерттеп, оларға сын көзімен қарауға тырысқан. Сол материалдардың көпшілігі орыс ғалымдарының еңбектері болатын. Ал олар халықтың арасында жүріп жатқан ішкі үрдістерді, ішкі институттарды түсінбейтін. Сондықтан олардың көзқарастары әрқашан дұрыс бола бермейді. Тіптен қазақтар мен қырғыздарды бір-бірінен ажырата алмайтын немесе әдейі істейтін. Ал Шоқан халықтың салт-дәстүрін, этнографиялық ерекшеліктерін жақсы білетін, әр этностың ертегілерін, аңыздарын жатқа айтатын. Сондықтан тарихшы ретінде бірқатар ойлар айтып, қызықты болжамдар жасады. Солардың көпшілігі кейіннен дұрыс болып шықты. Шоқан тарихпен шындап айналысты. Омбыда жүрген кезінде қазақтардың шежіресін құрастырып, шығыс ғалымдарының жазбаларын, орыс жылнамаларын және қазақтың ауызша шежіресін салыстыра зерттеді. 1856 жылы көктемде Уәлиханов өзінің алғашқы ұзақ мерзімді экспедициясына шықты. Қазақ және қырғыз руларының өзара дау жанжалын реттеу үшін Ыстықкөлге сапар шекті. Содан кейін сауда-саттық саласындағы байланыстарды қалпына келтіру мақсатында Қытайға аттанды. Осы сапарларының бірінде ол тарихи зерттеулерін жалғастыруға уақыт таба білді. Соның бірін өзі зерттегісі келді. Тілдерді үйреніп, қол жазбалары оқыды. Орта ғасырлардағы түркі халықтарының әдеби тілі Шағатай тілін меңгеріп алды. Парсы тілінде, араб тілінде жазылған шығармаларды оқыды. Соның бәріне өз күшімен қол жеткізді. Кейіннен оның қандай әдебиеттерді пайдаланғаны келтірілген тізімді көргенмін. Француз, ағылшын, неміс тілдеріндегі мәліметтерді оқыған. Тарихи әдебиетті оқу үшін қаншама шет тілдерін үйренген. Қандай табанды, жан жақты адам болған. Бұл оның нағыз зерттеуші әрі ғалым екенін білдіреді. Қағаздарының арасынан бастапқы жазбаларын, дәптерлерін тапқанмын. Ескі моңғол тілін, осман ойрат тілін үйренуге әрекет етіп, біраз жаттыққан екен. Демек, ол моңғол тіліндегі жазбаларды да оқуға тырысқан деп, тұжырым жасауға болады. Ондай кемеңгер адамның осы тілді үйреніп алғанына күмәнім жоқ.
1860 жылы Шоқан Уәлихановтың есімі сол кездегі ғылыми қауымды дүр сілкінтті. Оның қауіп қатерге толы Қашқарияға немесе Шығыс Түркістанға жасаған экспедициясы нағыз жаңалық деп танылды. Қытай империясының қарамағындағы бұл облыс уақытша Пекиннің бақылауынан шығып кеткен болатын. Енді бұл аймақта қай ел басымдыққа ие болса, соған байланысты тарих және бетбұрыс жасауы мүмкін. Сол кезде ең үздік барлаушылар осында жетуге тырысты. Ол Шоқан Уәлиханов болатын. Ойлап қараңыз. 19-шы ғасырдың ортасы. Ол кезде шығыс елдерінің көптеген билеушілері шетелдік, әсіресе еуропалық мәдени және саяси ықпалға ұшыраудан қорқып, шекараны тарс жауып алған. Жапония, Қытай және басқа ірі мемлекеттер тек бір ғана теңіз айлағын ашық қалдырды. Шетелдік саудагерлер тек сонда ғана кіре алатын. Басқа айлақтарға еуропалықтардың кіруіне қатаң тыйым салынды. Орта Азия елдерінің әміршілері де Еуропа елдерінің ресми дипломатиялық елшілеріне қауіптене қарайтын. Сондай дипломатиялық елшілердің сапары қайғылы аяқталған кездерде болған. Ресейдің сыртқы барлау қызметі қандай да бір агенттер желісін құрып, біреулерді жалдап, біреуге бірдеңе істеуді ғана көздеген жоқ. Олардың басты мақсаты ғылыми зерттеулер жүргізу болатын. Ауғанстанға қандай жолмен шыға аламыз? Үнді мұхитына шығатын жол бар ма деген сияқты. Боғдыханмен қалай байланыс орнатуға болады? Ресейдің консулдығын ашу үшін не істеу керек? Басқалардың мүдделерімен қақтығысқа түсіп қалмаудың амалы қандай? Тағы басқа мәселелер толып жатқан. Экономикалық, әлеуметтік, саяси, географиялық, шекаралық сипаттағы көптеген мәселелерді де анықтау қажет. Бұл жаққа тап болған кез келген еуропалық адам бірден тыңшы деп айыпталып өлім жазасына кесілетін. Сондықтан арнайы операция жүргізу үшін Шоқан Уәлиханов таңдап алынды. Өзіне жүктелген міндетті ол абыроймен орындап шықты. Дегенмен әшкереленіп қала жаздап әрең құтылып кетті. Бұл оның жұлдызды сәті болатын. Оны өте жылы қабылдады. Біріншіден, Петербургте ол бірқатар лекция оқыды. Бұл лекцияларға жазушы Достоевский, сол кездегі көрнекті ғалымдардың бәрі қатысты. Ол туралы Сібір халықтарының арасынан шыққан алғашқы жоғары білімді ғалым жұртшылықтың ілтипатына бөленді деп жазды. Халық оны көру үшін-ақ жиналатын. Әрине, оның жоспарлары көп болатын. Алдына қойған мақсаттары, мансабы мөссе деген арманы да болған шығар. Мәселен, өзін Қытайға, Қашқарға консул етіп жіберет деп ойлаған болуы да мүмкін. Шоқан Уәлихановты жарқын болашақ күтіп тұрғандай көріне бастады. Бірақ тағдырдың жоспары басқа болатын. Қашқарияға жасаған аса қауіпті сапар кейіпкерімізді діңгелетіп бітті. Денсаулығын қалпына келтіру үшін ол туған даласын оралады. Бірақ мұнда да тыныштық таппай, керісінше, Еуропа астаналарындағы даукестердің түсіне де кірмейтін таусылып бітпес жанжалдарға тап болады. Он тоғызыншы ғасырдың орта шенінде Қазақстанда жүргізілген реформалар Қазақ даласының әр түкпірінде қамтыған. Әкімшілік реформа сұлтандарды биліктен айырды. Сот реформасы қазақтар үшін етене болып кеткен билер сотының күшін жойды. Шоқан Уәлихановтың бұл оқиғалардан сырт қалуы мүмкін емес еді. Достарына жазған хаттарында ол өзінің ешкімге тәуелді еместігі, әлдебір идеяларды ұстанатын үшін Ресей үкімет орындарына жақпай жүргенін айтады. Жасыратын несі бар? Орыс әкімдері, әсіресе Сібір әкімшілігі, бұратана халықтарды теспей сорып жатты. Кейбіреулер қалтасын қампитып та үлгерді. Шоқан осының бәріне кедергі келтіретін. Халықтың өмірін жақсартып, оларға жақсылық жасап, мектептер ашқысы келетін. Жоспары көп еді, бірақ әкімдер оны түсінбей, көкірегінен керейтермек болды. Әсіресе омбы басшылары маңайлатпауға тырысатын. Сонымен қатар дала шонжарлары да оны өздеріне ұқсамайтындық үшін жазғырып, жақтырмайтын. Біріншіден ол сұлтандар әулетінен шыққан.
екіншіден, өресі тым биік. Ал дала байлары мен омбыдағы орыс әкімдері өзара оңай тіл табысатын. Шоқан Уәлиханов саяси ықпалын жүргізе алатындай тұлға болуға ұмтылды. Өзін бөтенсіп жүрген Атбасар округының аға сұлтаны болу үшін сайлауға түсті. Сайлауда жеңіп шықты. Бірақ оны аға сұлтан қызметіне бекітуге генерал-губернатордың дәті бармады. Бойындағы талантын халқының игілігіне пайдаланып, ел жұртына жақсылық жасауға ұмтылған Уәлиханов енді Қоқан хандығына қарсы жорыққа қатысады. Бейбіт келіссөз жүргізудің орнына орыс әскері артиллериядан оқ жаудырғанды артық санайды. Ал оның ғұмыр жолы аяқталып келе жатқан. Шоқан Уәлиханов аса көрнекті ғалым. Қазақстан ғылымындағы көптеген бағыттардың іргетасын өз қолымен қалап кетті. Бірақ оның өршіл азамат, шынайы патриот болғанын да әрдайым естен шығармауымыз керек. Фильмді қазақ тіліне аударған Хабар агенттігі «Білім арнасы» 2013 жыл.